барлықтарыңызға. Бүгін біз мынандай бір қызық есеп шығарамыз. Біз енді дәреженің барлық түрімен танысып келе жатырмыз. Және мына соңғысы бұл мынандай түбір. Яғни осындай түбірдегі дәрежелерді қалай келтіреміз. Бұны ең алдымен түсіну үшін мына жаққа формуламен түсініп алайық. Мысалы бізде А-ның n түбірлі дәрежесі бар. Бұл дегеніміз, егер түбірдің алдындағы сан бір белгілі бір сан болатын болса, ол дәрежеде былай жазылады. А-ның 1 бөлінген n дәрежесі бұл. Яғни 1 бөлінген n. Мысалы, бүйтіп түбірдің өзі негізі квадрат түрінде болады. Квадрат неге 2 деп жазылмайды. 2-ден жоғарысындар 3, 4, 5 арай жазыла береді. Мысалы, мына жерде бұны жазатын болсақ, А-ның 2-ден 1 дәрежесі. Мысалы, жазсақ былай 3 түбірлі А десек, А-ның 3-ден 1 дәрежесі деп жазыла береді. Дәл сол сияқты енді мынандай формуланы жазсақ болады. Мысалы, n дәрежелі А-ның m дәрежесі болса қалай болады? Бұл кезде А-ның m бөлінген n дәрежесі болады. Яғни түбірдің ішіндегі дәреже ол жоғарысында жазылады, ал сыртындағысы астында жазылады. Мысалы, былай жазайық, 6 дәрежелі А-ның ішінде квадрат. Сонда болады 2 бөлінген А-ның 6 дәрежесі. Мына жерде қысқартып жібереміз. А-ның 1 бөлінген 3 дәрежесі болады жауабы. Мен түсінікті болды деп ойлаймын. Енді мына есебімізді шығарайық. Ешқандай қиындығы жоқ. Міне, 4-тің бәрін біз белген жазып алайын бірінші. Мына жер 18 дәрежелі түбірде 4 астында 6 дәрежелі 4. Енді қараңыздар, бұны мынандай бөлінді бөлшектерге келтіріп алайын осындай. Сонда болады 4 тұра береді, дәрежесі 1 бөлінген 9 дәреже көбейтілген. 4-тің 1 бөлінген 18 дәрежесі астында 4-тің 1 бөлінген 6 дәрежесі. Енді біз білеміз, егер олардың негіздері бірдей болатын болса, дәрежелері көбейту кезінде қосылады. Сонда 4-тің 1 бөлінген 9 дәрежесі қосылған 1 бөлінген 18 дәрежесі. Астында 4-тің 1 бөлінген 6 дәрежесі. Біз алдыңғы сабақтарда өттіге, ал негіздері бірдей болса, дәрежелері егер бөлінді болса, қалай? Мынау көбейтіну болса қосылады, бөлінді болса азайтылады. Сонда 4-тің 1 бөлінген 9 дәрежесі қосылған 1 бөлінген 18 дәрежесі алынған 1 бөлінген 6. Енді осыны шешейік. Мына жерде ортақ бөлім бәріне 18. 9-ға 2-ден, 6-ға 3-ден, 1-ден. Сонда 4-тің 2 қосылған 1 алынған 3 бөлінген 18 дәрежесі. Сонда 2-ге 1-ді қоссақ 3, 3-тен 3 тасақ 0, 0-ді 18-ге бөлсек 0, 4-тің 0 дәрежесі. Ал кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Сонда жауабымыз 1 шықты. Міне өте оңай есеп. Түсіндіңіздер деп ойлаймын. Тағы да осылай 1-2 есепті қарастырып көрейік. Осылай түбірмен түсіну үшін мен қазір келесі есепті жазайын. Мен мынандай кішкентай оңай нәрсе жаздым, бізге түсініп үйрену үшін. Енді мына кезде қалай жасаймыз? Біз 3 түбірлі 5-тің жақын сыртында 6. Мына жерде бізде 5-тің 3-тен 1 дәрежесі болады. Түсіндік. Енді осы сыртында сыртында 6. Білеміз, жақшаны ашқан кезде ол ішіне көбейтіледі. Сонда 5-тің 3-тен 1 дәрежесі көбейтілген 6. Сонда 3 пен 6 қысқарады. Сонда 5-тің квадраты алады. Жауабы 25. Дәл осылай кез келген осыған ұқсас есептерді шығара беруге болады. Мысалы, мынандай есеп жазайын. 4 дәрежелі 0-тен 100-ден 1-дің 12 дәрежесі. Мысалы, осы есепте қалай болады? 0,10-нан 1-ді 1 бөлінген 10 деп жазайық. 1 бөлінген 10-ның 12 дәрежесі. Сонда 1 бөлінген 10-ның
4-тен 1 дәрежесі көбейтілген 12. Сонда 1 бөлінген 10. 4-тен 1-ді көбейтеміз 12-де, мынау 4, мына жері 3 болып қысқарады. 1 бөлінген 10-ның жақшаны жазбай қойын. 3 дәрежесі болады. Яғни екеуіне де тиесілі жақшаны жазсай. 1 бөлінген 10-ның кубы 1000. Жауабы 0,1, 2, 3, 1. Жауабы міне 0,1000-нан 1. Мына жерге қызылмен белгілеп қойын, немесе мынау да жауабы осылай болады. Енді тағы бір сәл кішкене күрделірек мысал жазайын. Астына жылжытып, ол мынандай мысал. 5 дәрежелі түбір астында, ішінде тағы түбір 3, сыртында 10 дәреже. Бұның жауабы қалай болады? Қараңыздар, мына жерде осы жерге мен астына формуланы жазып кетейін. Мынаны кішкене төмен жылжытып алайын. Қараңыздар, мына жерге мен формуланы жазайын. Бізге түсінікті болу үшін. Егер мысалы А-ның түбірдің алдында бір n дәрежесі, оның сыртында m дәрежесі болса, ол дегеніміз m көбейтілген n түбірдің астында a болады. Яғни түбірдің ішіне түбір болса, оның алдындағысы сыртына көбейтіледі. Бұлай болады. Мына жерде қалай болады? Мына жерде бізде жасырын 2 бар, бірақ жазылмайды. 2 жазылмайды. Ал мына теңдеп асын жаза берейін. Сонда 5 көбейтілген 2, ішінде 3. 5-ті 2 көбейтсек 10 дәрежелі 3, сыртында 10, 3-тің 10-нан 1 дәрежесі көбейтілген 10 болады. Сонда 10 мен 10 қысқарады, 3-тің 1 дәрежесі ол 3-ке тең. Міне, жауабы өте оңай болды. Тағы да бір осындан ұқсас есепті шығарып көрейік. Мен жазайын. 9 дәрежелі 2 бөлінген 3, осының 36 дәрежесі дейді. Кішкене төмен жазайын, шатасып кетпеу үшін. Ал кеттік, осы есепті шығарайық. Мына бөлшекті үстіне бөлек, астына бөлек жасақ болады, немесе екеуіне бірдей жасақ болады. Яғни 2 бөлінген 3-тің 1 бөлінген 9 дәрежесі, бұның сыртында 36 дәреже. Мына 36 мен 9-ы мына жақшамыз ашайық. Сонда 2 бөлінген 3-тің 1 бөлінген 9 көбейтілген 36. 36 мен 9 4-ке қысқарады. Мына 1, мына жерде 4 қалады. Сонда 2 бөлінген 3-тің 4 дәрежесі, немесе 2-нің 4 дәрежесі бөлінген 3-тің 4 дәрежесі деп жазсақ болады. Немесе 2-нің 4 дәрежесі бізде 16-ға тең, ал 3-тің 3 дәрежесі 27, 4 дәрежесі 81. Сонда 16 бөлінген 81 болады жауабы. Қызылмен белгілеп қояйын. Түсінікті болды деп ойлаймын. Осымен дәреженің тақырыбын жабайық. Тағы да сұрақтарыңыз болса жазып кетіңіздер. Келесі басқа бір тақырыпқа ауысайық.